Армысыздар, арнада ақсауыт. Біз шекарашы сержанттар мен сардарлардың қызметі жайлы айтқанда олардың отбасы мүшелерін ұмытып жататын жайымыз бар. Ал жапан түзде жартасты жастанып жүрген жігіттердің ең жақын тылы жанұясы ғой. Кез келген шептің беріктігі бірінші кезекте тылдың мықтылығына тығыз байланысты. Сондықтан бірінші маусым балаларды қорғау күніне орай алыс составалардағы бүлдіршіндермен танысып, олардың және ата-аналарының арман тілектерін біліп қайтқан едік. Кей застава тұрғындары көкжиектен тікұшақ көрсе, бөркін аспанға атып қуанатыны рас. Себебі ол сыртқы әлеммен байланыстыратын жалғыз көлік түрі. Сіз бен біз дүкеннен ала салатын азық-түлік пен дәрі-дәрмек оларға тек әуе техникасымен айына бір жеткізіледі. Сондықтан қуанбағанда қайтсын. Әсіресе балақайлар, тікұшақ былай тұрсын, адамның өзі оларға таңсық көрінуі мүмкін. Өйткені төңіректе шекара сақшысынан басқа тірі жан жүрмейді. А қолындағы не қылған қару? Садақ. Шекараш боласың ба болашақта? Кім біледі, заставада ұялы байланыс пен интернет болса, бұл жігіт садақ орнына сотқа ұстар ма еді? Ал өскенде кім боласың деген сұраққа басқаша жауап алар ма едік? Заставада қыз баланың өзі әке жолын қусам деп армандайды екен. Болғым келеді, бірақ та әкем рұқсат бермейді деп кейде ойлаймын. Өйткені қыз балаға ауыр болады деп папам ылғи айтады. Бала көңілі далада демекші, ата-ананың қайғы мұңын бастан кешкен, қиындығын қайдан білсін. Жапан түзде жартасты жастанып жүрген әкесінің қызметі оған қашанда қызықты боп көрінеді. Анда-санда сағыныштан қамыққаны болмаса, ата-анасы басқа қиындықты сездірмеуге тырысады. Әке бірнеше күнге тауға кетеді. Келген кезде біз ол кісіні қатты құшақтаймыз, сағынамыз, ол кісі біздің бетімізден сүйеді. Сосын бізді қатты құшақтайды. Әкеміз жатқан кезде біз ол кісінің қасында жатып аламыз барлығымыз. Әкеміз қатты жақсы көреді, біз ол кісіні жақсы көреміз. Анашым екеуі әрдайым бірге. Ақ ниеттің төрт інісі бар. Әкесі апталап тауға барлауға кеткенде бар жүк анасына түседі. Қыста қиын, қар тазалау, су әкелу сияқты дала жұмыстары өзіме қарап қалады дейді Гүлдана Бекенқызы. Иә, жалғыз сол жұмыс жасайды, жалғыз асырасы. Көп баламыз. Енді жеткілікті деп айта алмаймын, конечно, анандай заманда. Бәрі қымбат қой қазір. Баланың бір аяқ киімінің өзі қымбат, қарап отырсаңыз. Гүлдананың мамандығы мұғалім. Қаржылық қиындықтан құтылу үшін кішкентайларын ақ ниетке тапсырып жұмысқа шыққан кездері де болыпты. Как раз жаңағы бес бала өртеніп, бір болжатты ғой. Аналар шулап, сол кезде жолдасым жұмыстан шығарып алып сөзін шыны керек. Жолдасы Қанат Мүшелханұлы Арасан заставасының кинологы. Аға сержант 20 жылдық қызметінде 5-6 заставаны ауыстырған, бірақ қашанда үлгілі қызметімен көзге түсіп, жастарға өнеге көрсете білген азамат. Ата қиын деп ойламаймын мен де өзім. Шекарашы 20 жыл болды ғой істеп жүргенімізге. Алла қаласа, бала шағаның рызығын алсақ, компенсация деп тосып отырмыз енді. Сүкірге. Күзгеге. Компенсация алсаңыз бірінші не істейсіз? Бірінші сүрет үй аламын ғой. Үй болса. Қазір баспанаңыз жоқ? Қазір баспана жоқ. Квартирада тұрып отырмыз, бес баланы. Төлегенде, осы бір кісімен сөйлескенбіз, осын үйді қарап берсеңіздер болды. Сылап құлаған жерлерін. Ішін бәрін ремонт жасап алдым өзім. Қанаттың арманы туған елі аягөзге оралып, жанұясына хан сарайында үй салып беру. Қазақтың кең жерінде балаларым таршылықтың не екенін білмей өссе екен дейді. Бұл Арасан заставасының ең кішкентай тұрғыны Әли Нұр. Енді ғана тәй-тәй басып жүр. Сол аралықта ата-анасымен екі мәрте қоныс аударып үлгерген. Әкесі Әлішер Оспанұлы бұған дейін Шолақ бекетінде қызмет атқарыпты. Мен 2018 жылы ауыс келдім. Мен ауыс келген келмес бұрын сұрастырып білдік. Яғни өз отбасылық жағдай жағынан не бар ауылда? Мектеп бар ма? Емхана бар ма? Бала бақша бар ма? Кейін балаға енді қандай мүмкіншіліктерім бар өзімнің? Білдік, соны сұрастырдық, келдім, көрдім, мектепті көрдім, емхананы көрдім, бала бақшаны көрдім. Бәрі қалай айтсам болады, жақсы дәрежеде бәрі. Сәтін салды дейсің? Сәтін салды, иә. Кейбір заставалар бар ғой кештеңіз? Бар, таулы заставалар бар. Қасында енді қыстаулардан басқа түк жоқ, таулы заставалар да бар ғой негізі. Сол жағдай, ондай жерге жіберсің? Қызмет атқарамын. Сондай жерден келдім өзім. 3 жыл болып сондай жерден келдім, қызмет атқарасың ғой. Олдың сол жерде дүниеге келдің бе? Сол жерде дүниеге келіп, 1 жыл сол жерде тұрдық. Қалай, қиын болған жоқ па, дәрігерге көрінуің деген? Жоқ, қиын болған жоқ. Мен ондай жағдайда
көлік бөлінеді, барамыз, түсеміз жақын ауылға, дәрігерге. Отбасылық өмірді оңтайландыру шекара қызметінде қарастырылған. Мысалға, сәби 3-ке толғанда балабақшасы бар ауылдарға ауыстырады. Мектепке барар шақта комендатура немесе отрядқа көшіреді. Әрине, егер бос жұмыс орны табыла қойса, қысқасы өркениетті өмірге қол жеткенше кемі 10 жыл түзде жүресің. Соның бәріне шыдап, жарын демеп жүрген әйелдердің төзімін айтсаңшы. Қалалы жерден барғаннан кейін бірінші қиын болады ғой. Не байланыс жоқ. Үйдегілерден алшақсың. Ең жақын жер ауыл бір сағат, 2 сағаттық жерде. Қиын болды, бірақ енді алдында тұрмысқа шығардың алдында жолдасым түсіндірді, ең жақын ауыл осындай жерде, сен сондайға шыдай аласың ба, көне аласың ба деді. Енді жолдасым жақсы көреп қосылғаннан кейін әрине шыдайсың, бәріне көнесің. Десе де заңғар таулардың арғы бетіндегі бекеттің де өмірі қызық дейді Қарлығаш. Онда ұялы байланысты адами қарым-қатынас алмастырады. Ешкім телефон шығып ғаламтордың виртуалды әлемінде жүрмейді. Түрлі қиындықтарды бірлесіп жеңеді. Сондықтан ең алғашқы қонысы болған Шолақты қимай кеткен екен. Отбасылы болды. Төрт семья ма болдық. Ол жақта да жақсы араласып, бәріміз сөйтетіміз, бірге жүріп, бірге араласып. Иә, бәріміз үлкен бір отбасы сияқты болатынбыз ол жақта да. Бұл жақта да сол балалар бар, балалармен далаға шығып ойнайды. Осы жердегі жұмыс істейтін кісілердің балаларымен ойнап, далада жүреміз, азынайын кешкейдің балам екеуміз. Бұл да ауылдың қақ ортасында тұрған әскери бөлімдердің бірі. Бірақ Лепсі заставасының аумағында жалғыз бала тұрады. Ол старшина Николай Мамасуевтің ұлы Антон. Оның айтуынша, бір өзі болса да жалғыз сырап көрмепті. Егер ішім пысып кетсе, заставаға барып жауынгерлермен сөйлесем. Кейде олармен бірге еріп, далаға шығып кетем. Сосын күн батқанша жүрем. Әскерге барғанда маған қиын болмайды деп ойлаймын. Заставада көп нәрсені үйренесің. Атқа мінесің, қару жарақ ұстайсың, бұйрықтарды білесің. Антон биыл 6-шы сыныпты тәмамдаған, мектепті Лепсіде бітірсем екен дейді. Оған үйренген ортасы мен достарынан ажырау ауыр тиетін көрінеді. Новое общение заводить не так. Әрине, танымайтын балалармен бірден тіл табысып кету оңай емес. Өзіме ұнамайды. Сыныпқа үйренскенше біраз уақыт керек. Өзіңді жақсы қырыңнан танытпасаң ешкім сыйламайды. Жаңа достар табу үшін абырой жинайсың ғой. Ұлының пікірімен Анна Анатольевна да келіседі. Тәжірибелі педагогтың айтуынша, мектепті жиі ауыстыру кез келген балаға психологиялық тұрғыда кері әсерін тигізеді. Сем рек, сем речи, жеті сем су вода. Это мое жеті су. Я сама по образованию учитель. Менің мамандығым мұғалім ғой. Сондықтан ұлдарыма мектепке дейінгі білімді өзім бердім. Сабаққа қажетті көрнекі құралдарымды жинастырып, декреттік демалысымда бала тәрбиесімен айналыстым. Бірінші сыныпқа барғанша бала көрмеді десем болады. Себебі ауылдан алыс заставаларда балабақша ашылмаған. Сондықтан офицерлердің жұбайы тәрбиеші де, мұғалім де, дәрігер де бола береді. Дәрігер демекші, заставада бала ауырса, аналары өздері жәрдем көрсетеді. Қаладағыдай 03-ке қоңырау шалмайды. Отрядтағы кезекші медбикеге радиостанциямен шығып нұсқаулық алады да, өздері ем-дом жасай береді. Өйткені басқа мал жоқ. Как бывает такое иногда? Әрине, анда-санда ондай болады. Үлкен ұлым ауырғанда өзіміз жазып алғанбыз. Келеңсіз жағдайдан соң кейде кетейікші деген әңгіме де қозғалған. Бірақ отбасым заставаға әбден үйреніп қалған. Мұнда балаларыма ұнайды. Олар жауынгерлермен тез тіл табысады. Кейде футбол, волейбол ойнайды. Ит пен ат баптауды үйренеді. Араласатыны үлкен жігіттер ғой. Олар баланың жылдам жетілуіне әсер етеді. Үлкен ұлым әлден әскери қызметкер болуды жоспарлық қойған. Ол қазір Ресейде білім алып жатыр. Бітірген соң отан қорғаушы ісіне атсалыспақшы. Старшинаның өзін шекараға балалық арман жетектеп әкелген. Еңбек жолын Көксудағы 20-91 әскери бөлімінде бастапты. Тұңғышы сол жерде дүниеге келген. Кейін Текелі шекара бекетіне ауыстырылады. Арада 2 жыл өткенде Қорғасқа көшеді. Антон сол жерде өмір есігін ашады. Кенжесі 5-ке келгенде Үшарал отрядына қарасты Тополевка заставасына тағы да ауысады.
определенно, знаете, на каждой заставе все время была сложность в том, что... Заставалардың қайсында болмасын, оқушыны мектепке жеткізу қиын. Бұл барлығына тән ортақ проблема. Өз басым Тополевкада қиналдым. Балаларды атпен апарған кездерім болған. Кейін көлік алып, көзім ашылды. Алайда қар қалың түскенде онымен де жүре алмай қаласың. Боранда жолдар бітеліп қалады. Отбасы мүшелерінде әскери бөлім аумағынан емін-еркін шығу мүмкіндігі жоқ. Мәселе қаражаттың аздығында емес. Шекарашының қызметі сондай. Әрқашан заставада болуға міндетті. Өзгелер сияқты қалаған уақытында жұмыстан сұрана алмайды. Тиісінше жанұясы да жіпсіз байлауда. Тек еңбек демалысында ғана шығады. Оның өзінде екеуінің уақыты сәйкес келсе жақсы. Сондықтан әскери бөлім балаларын анда-санда селге шығарып, дүние танымын кеңейтуге назар аударса тамаша болар еді деген ұсыныс тілегін айтып қалды педагог ана. Вы знаете, я уже привыкла к заставе. Білесіз бе, мен заставаға әбден үйреніп қалыппын. Таңдау берсе осында қалар едім. Мұндағы тыныштық жанымды баурап алған. Кейде таныстарым таңғалып сұрайды. Жапан түзде қорықпай қалай тұрасың деп. Ал мен үшін бұдан асқан қауіпсіз жер жоқ сияқты. Бәрі қорғалған, төңірегім толы тарлан азаматтар. Шүкір, шекарамыз тыныш. Бұл Қазақстанның ең шеткі әрі биік нүктесінде орналасқан Үйгентас заставасы. Лепсі ауылынан 45 шақырым жерде орналасқан. Жақын болмаса да жолдар өте қауіпті. Жартасты жоталарды жағалай салынған. 150 бұрылысы бар. Талай жылғы тәжірибесі бар. Әккі жүргізуші болмаса жете алмайсың. Ал қыста тіпті мүмкін емес. Тек тікұшақпен қатынайды. Сондықтан Үйгентасқа негізінен сыр бойдақтарды жөнелтеді. Алайда ерлі зайыпты бір отбасы тұрады екен. Және олардың сәби күтіп отқан жайы бар. Бала туғаның бірден ауыстыра ма сені? Жоқ, осы өз қалауым бойынша ғой. Негізі осы жерде әлі қызмет етуге болады. Маған кішкентай. Қазір негізі өзім Сарқантаудан Абай ауылынан сол жерде жолдасым. Сол Сарқантауданда бұйыртса сол жерде босанады жақын жерде. Машина бәрі қатынасы жақсы. Сол ауылда үйде болады күзге дейін. Күзде баланың жағдайы бәрі жақсы болып отырса, осы жерге жанында болады. Старшина Сумағұлов әр айдың соңында есеп беру үшін отрядқа түседі. Сол кезде жұбайы дәрігерге барып тексеріледі. Назгүлдің айтуынша құрсақтың дамуы жақсы, бірақ өзі жол машақатын біраз тартқан екен. Қыста атпен түскен кездерімде болды дейді. Әскери қызметшілердің әйелдеріне, жалпы жүкті әйелдерге жақсы мамандардың, арнайы мамандардың келіп, ай сайынғы, не болмаса 6 айда бір рет осы медицина мамандарының қараса жақсы болар еді. Өйткені бізде қыс кезінде, жалпы жаз кезінде де жол қатынасы өте қиын. Сол ұсыныс ретінде соны ұсынып едім. Әрине шешілмейтін түйін жоқ. Жергілікті билік тарапынан қолдау болса, аналар тілегін орындауға әбден болады. Иә, бәрі ойдағыдай, бәрі жақсы. Ол күтіп отырсың ба қызыңды? Ол күтіп отырмын бұйыртса. Есімін қалай қоямыз? Есімін енді білмеймін. Негізі бірінші ойға келген есімі жаңағы батыр деп еске түскен. Сол сөз аузыма келіпті жаңағы. Жатырда жатып ақ талай сынақты бастан кешкен бала табиғатынан батыр болар сөзсіз. Соның айқын мысалы ағайынды Ұлықбек пен Әлібек. Оларды әскери өмірді ерте жастан таныған. Көшедегі балалар ағашты атқып шауып ойнап жүрген кезде біз ағам екеуміз шынайы қару алатынбыз қолымызға. Ол кезде шайтан труба деген де болатын. Мергендік винтовкасы Драгуновтың қолымызға соғып тастайтынбыз көбінесе. Ең алғашқы ойыншығымыз соғып десе де айтуға болады. Бастауыш сыныпты бітіргенде қолданыста қарудың барлығын біліп танып алған. Жауынгерлерге еріп жүріп әскери өмірге деген қызығушылықтары арта беріпті. Екеуінің балалық шақтағы естелігі негізінен шекарашылармен байланысты. Балалық шақтағы орыс класында оқығаннан орыс солдаттармен жүретін. Бірінші, екінші, үшінші класс орыс оқыдым ғой. Сол орыс солдаттармен жүретін, олармен ешқандай қызық жоқ. Гринкин деген солдат болатын. Сонымен бір Оржар районына барған кезде автомат көріп, дұрыс тіл де келмейді ол кезде. Гринкин автоматты ай деген кезде 2002 жылдары ғой деймін. 800 теңге тұрады ол кезде, 800 теңге құнды ақша ол кезде. Сол кезде сол автоматты алып берген ғой. Бала болғаннан кейін ба бізге керісінше қызықты болатын. Солдаттармен бірге жүру, олармен бірге тамақ ішу. Солдатпен бірге мысалы төсек жинау деген сияқты, немесе кезекшілікте тұрады ғой. Сол кезде бары соның жанында ағам екеуміз тұрып, солдатпен бірге жуынып, төсекте
Ұлдарының шекарашы болуын әке шешесі құптамаған, өйткені екеуі де жалындаған жастық шағын отан қорғау ісіне арнаған офицерлер. Арман Қаракесекұлы соғыс сұмдығында көрген, ол қазбат құрамында тәжік ауған шекарасын күзетіпті. Мына шекара маңында өскен балалар негізі әке шешесі шекарашы болсын, шекарасы болмасын, ол сол жерде қызмет атқарып отқан шекарашыларды көріп, еліктеп қанына сіңгендей болады ғой. Ол шекарашы кейін шекара қызметі академиясына түссе де ол мықты шекарашы болады дегеніне сенем. Бұл пікірмен талай жыл қызметте жүрген старшыналар да келіседі. Өйткені шекара шебінде өскен ұлдар туған жерді қалай және не үшін қорғау керектігін жақсы біледі. Олар қызметке жалақы немесе мансап үшін келмейді. Өткінші дүниенің қызыл жасыл белестеріне қызықпай, кез келген қиындыққа темірдей төзіммен қарсы тұруы соның сыры. Осымен бүгінгі бағдарламамыз тәмам, сөз кезегі Айжан Бәйкенде. Сәлеметсіздер ме, сәлем ғат Айдарының сүйікті көрермендері. Редакциямызға алыс жақыннан хаттар үздіксіз келуде. Ендіше көп күттірмейін, сәлемдемелерге кезек берсек. 51-809 әскери бөлімінде отан адындағы борышын өтеп жүрген қатардағы жауынгер Ақжайық ұлы Мадиярға сәлем жолдаймын. Сағыныш сезімі кім-кімге болса да таныс шығар. Әр күнім өзімді күтумен, сағынышпен өтуде. Күтем, сүйіктім, ай көркем. Ақмола облысы 35-17 бөлім жауынгері Шайымбетов Дамирға қарындасы Аружан жалынды сәлем жолдауда. Ағатайым, жағдайыңыз қалай? Сізді сағындық, денсаулығыңызды күтіңіз, жақсы көремін. 82-796 бөлімінде айбынды борышын өтеп жатқан сүйіктім Мақсұтов Бақтиярған сағынышпен сәлем жолдаймын. Сені адал күтуге уәде беремін. Өте қатты сағындым. Махаббатпен, Русалина. Мен Қадыржан Думан Ерғалиұлы Нұрсұлтан қаласының ұлттық қорғаныс университетінде әскер борышымды өтеп жүрмін. Осы сәтті пайдалана отырып Алматы қаласындағы әке шешеме, туысқандарыма, достарыма сәлем жолдаймын. Шымкент қаласы 65-06 бөлімінде отан адындағы борышын өтеп жүрген жауынгеріміз Шынберген Тұрарға сағынышпен сәлем жолдаймын. Арамызды бөліп жатқан қалалар, уақыт ешқайсысы бізге кедергі келтірмейді. Сүйемін, асыға күтемін. Сүйіктің бақыт. Қарағанды қаласы 52-859 әскери бөлім сарбазы Бекен Амангелдіге Әбдірахым Баян есімді бойжеткен сағынышпен сәлем жолдауда. Бізді күтер бір бақыт, күтемін, жақсы көремін. Мен қатардағы жауынгер Базырбай Нұрлан Молжігітұлы Нұрсұлтан қаласындағы ұлттық қорғаныс университетіне әскери борышын атқарып отырмын. Осы сәтті пайдалана отырып Шымкент қаласындағы ата-анама, достарыма, туысқандарыма үлкен сәлем жолдаймын. Алматы қаласы 97-617 бөлімшесінде борышын өтеп жатқан жауынгер Бегеев Мейірбек Жәнібекұлына сәлем жолдаймын. Өзіңмен қауышар күнді асыға күтудемін. Берілген міндетті өтеп келсең болғаны. Сәлеммен Гүлдана. Күршім ауданы 25-35 әскери бөлім жауынгері Жұмагелді Асылхан Жұмагелдіұлына сүйікті қызы Дәметкен сағынышпен сәлем жолдайды. Әскери өмірдің қиындығына мойымай, нағыз ер азаматқа лайық қасиетін ешқашан жоғалмасын. Осында керемет көңілік кейден бүгінгі сәлем хат айдарын аяқтаймыз. Естеріңізге тағы да сала кетейін, төменде көрсетілген әлеуметтік желідегі парақшамызға тіркеліп, біздің почтамызға хат жолдаңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.